Армардақты ағайын, қайырлы күн жайық елі. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Бүгін күндердің сұлтаны жұма. Осынау ерекше күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Күндеріңіз сәтті болсын деген тілекпен біз кезекті әуезді әнге берсек, төл арна қосулы болсын. Келген халықтың мәдениет пен руханият әлемін театр өнерінсіз елестету мүмкін емес. Аса көрнекті жазушы Ғабит Мүсірепов театр хас сұлудың көз жасындай мөлдір өнер деп, саф өнердің құдіретін, мөлдірлігін осылайша ерекше жеткізген. Бүгін біздің студиямызға да талғамы биік көрермендерді өнермен сусындатып жүрген, рухани ләззат сыйлап жүрген Хадиша Бөкеев атындағы облыстық қазақ драма театрының әртістері келіп отыр. Енше бүгінгі студия қонақтарымен сіздерді жақынырақ таныстырып өтсем, Түменов Салават Айопұлы, Хадиша Бөкеев атындағы облыстық қазақ драма театрының труппа меңгерушісі, еңбек даңқы төсбелгісінің иегері. Және Сатқанбаев Аманжол Серікұлы, Хадиша Бөкеев атындағы облыстық қазақ драма театрының әртісі. Сонымен қатар біздің студиямызға Хасанова Нұржан Маратқызы келіп отыр, Хадиша Бөкеев атындағы облыстық қазақ драма театрының әртісі. Құрметті студия қонақтары, шақыртуды қабыл алып келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Жалпы көңіл күй қалай? Ауа райына қарамастан көңіл күйлеріңіз керемет шығар, иә? Әрине,
Қайырлы күн, қасиетті Ақжайық өңірі, қасиетті де Қара Шаңырақ Ақжайық арнасының тұрақты көрермендері. Мінекей, әне міне дегенше қыс өтіп, көктем келіп, жадырап, көктеммен бірге біздердің тамаша-тамаша мерекелеріміз келіп жатыр. Ең көктемнің алғашқы күні алғыс айту мерекесімен көктеміміз басталды. Сондықтан да баршаңа осындай жайықта, ақ жайықтай арна бар екеніне алғыс айтамыз. Керемет. Барша еліміз тыныш болсын, аман болайық. Енді көктем, көктем деп ауа райы біраз көңілімізді көтеріп еді осыдан 4-5 күн бұрын. Дегенмен де бүгін 1-2 күннен бері ауа райы сәл өзгеріп тұр. Бұның бәрі уақытша ғой. Ең бастысы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Көктемнің алғашқы мерекелерінің бірі ұлық мереке, халықаралық мереке, ол арулар күні, аналар күні өтті. Барша көрермен аналарымызды, аруларымызды, сіздің тұрақты көрермен, яғни біздің тұрақты көрермен театрдың барша аналарымыз, аруларымыз, кішкентай қарындастарымыз, апаларымыз баршасын осы сәтті пайдаланып мерекемен құттықтағым келеді. Баршаңызда көңіл-күй жақсы, енді ешқандай ауа райының біздің көңіл-күйіміздің түсіруіне құқы жоқ деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Өте жақсы. Енді осы Хадиша Бөкеев атындағы Қазақ драма театрында, өнер ордасында біздің өңірімізге танымал көптеген жақсы жаңалықтар болып жатыр екен. Сонымен қатар осы Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев 2022 жылда, өздеріңіз де білесіздер, балалар жылы деп жариялады. Осы тұрғасында осы мерекеге байланысты Наурыз думан атты ертеңгілік болғалы жатыр екен. Жалпы сұхбаттың әлқиссасын осыдан бастайық. Ертеңгілік жөнінде толғақ. Әрине, иә. Ең бастысы ол еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы биыл балалар жылы деп жариялады ғой. Сол балалар жылы деп жариялағаннан кейін біздерде бұл мәселеден құралақан емеспіз. Сол себепті биыл елімізде жалпы бұл болып жүрген ертеңгіліктер, ал біздің Ақжайық өңірінде, яғни біздің театр тарихында алғаш рет Наурыз думан деген ертеңгілік өткізгелі жатырмыз. Дәл бүгін, дәл қазіргі сәтте қызу дайындық үстіндеміз. Бұл не десеңіздер, бұл біздің осыдан бұрын білесіздер, жаңа жылдық ертеңгіліктер өткізетінбіз. Ол жаңағы әр мекеме өткізеді. Оның ішінде біздің театрымыздың 30 жылдық тарихындағы ең үлкен іс бұл жаңа жылдық балаларға арналған ертеңгіліктер болатын. Иә, әрине, ол жаңа жыл, жаңа жылдың ешкімде өзгерте алмаймыз. Ол яғни календарға қарағандағы жаңа жыл. Ол көңіл-күй, ол жерде аяз ата, ақшақар, ән, күй, би болады. Ал бұл жерде біздің ұлттық нақыштағы өзіміздің қазақи түрк әлемінің жаңа жылы Наурыз мерекесі, ұлық мерекеміз келе жатыр. Бұл Наурыз мерекемізде неге біз кенде қаламыз, неге біз бұл Наурыз мерекесін ұлықтамасқа? Бұны біз өскелең ұрпақтан бастасақ, ары қарай Наурыз мерекесінің ауқымы кеңей түседі деп ойлаймыз. Бұл шара негізі осыдан 1-2 жыл бұрын негізі бастау алған. Өкінішке қарай еліне, білесіздер, әлемді жаулаған, елді жаулаған пандемияға байланысты тұралап тоқтап қалған, яғни мәселе болатын. Сондықтан да сол қайтадан іске қосылып, қазіргі эпидахуалымыз шүкір, Құдайға шүкір, әйтеуір жақсарып келе жатыр. Сол себепті біз бір істі қолға алып бастап кеткен жайымыз бар. Бұл жерде не десеңіздер, бұл ұлттық нақыштағы қазақы ертегілердегі кейіпкерлер, қазақы нақышта қазақтың салт дәстүрін дәріптейтін, ғарыптейтін керемет ертеңгілік болады деп сенеміз. Қай күндері болады? Яғни осы 14-ші, 15-ші, 16-ші, 17-ші Наурыз күндері аралығында кішкентай жас ерекшелігін айта кетсем, 5 жас пен 11 жас аралығы деп әзірге солай деп жоспарлап, жарнамалап жатырмыз. Сұраныс өте көп. Қателеспесем, сұраныс қазір барлық күндерде 3 мерзім өткізейін деп жатыр. Яғни сағат 10-да, 12-де, 2-ге деп жоспарлап жатырмыз. 4 күніміздің де әр сағатымызда әзірге билеттердің барлығы сатылды деп бізді қуанып, қуанышты жаңалық айтуымызға болады. Енді қажет болып жатса, мүмкін тағы да аша жатармыз сеанстар деп ойлап отырмыз. Әзірге жоспар қазір қызу үстінде. Таза нақышта, қазақы нақышта, қазақтың
батырларымен, қазақы салт дәстүрімен ол жерде жаңағы асық ойыны бар, тұсаукесеріміз бар, тағы да басқа. Енді барлығын ашып айтып кетпей, кішкентай бүлдіршіндерді алып келіп көруге болады. Алғаш рет өткізгелі жатырмыз. Енді бұның барлығы іске асып, көрерменнің көңілінен шығып жатса, болашақта да жыл сайын дәл осыны неге біз жаңағы дәстүрге айналдырмасқа деген ниетіміз бар. Жақсы, керемет. Енді сіздер де осы бір облыстық қазақ драма театрында әртіссіздер, көптеген рөлдерді ойнадыңыздар. Осындай шараларда, ертеңгіліктерде сіздер де атсалысып тұратын шығарсыздар, иә? Әрине, атсалысып тұрамыз. Басты кейіпкерлер осы кісілер. Иә, біз енді сол балаларды осы 22 наурызға үйретуге, тәрбиелеуге тырысамыз. Қазіргі балалар енді көбінесе шетелдік ана Человек паук заманауи батырларды таниды ғой көбіне. Бізде де сол өскелең ұрпақты тәрбиелеп сол жаңа қазақтың батырларын ертегі кейіпкерлерін танысын деп жасап жатырық сол. Бұйырса көреміз, жақсы болады деген ойдамыз. Жақсы, Нұржан, сізде ой пікіріңізді қоса отырыңыз. Енді осындай үлкен шара ұйымдастырып жатқан бағытта осы жатағандықтан енді біз өз үлесімізді қосуға қосып жатырмыз. Үлкен шара өте балалардың көңілінен шығады деп ойлаймыз. Өйткені қазір үлкен қызу дайындық үстіндеміз. Керемет. Енді жалпы біздің қазақ өнерінде, театр өнерінде, өмірде де, өнерде де қол ұстасып жүрген отбасылар көп қой. Сіздер де өмірде, жалпы өнерде әріптес, театрда, сахнада әріптес болсаңыздар, өмірде ерлі зайыптысыздар. Жалпы сіздерді табыстырған осы бір қасиетті театр сахнасы деп айта аламыз ба? Айта аламыз. Айтып кетсеңіз өзіңіз. Енді мен қазақ драма театрында 6 жылдан бері жұмыс істеп келе жатырмын. Қалай сахнада жүздестік, 3 жыл төңірегінде қателеспесем. Бірге сказка ойнап жүрдік, спектакльде ойнап жүрдік. Енді білмеймін қалай айтамын онда. Солай болып қалды енді. Жақсы, жалпы өнер табыстырған жұп деп сіздерді айтуға болады ғой. Болады, айтуға. Керемет. Енді өздеріңізбен де толығырақ танысып өтсек, жалпы сізді де Салауат аға біздің облыстың көрермені жақсы таныс, жақсы біледі. Алайда өзіңіздің ойнаған рөлдеріңізге тоқталып өтсеңіз. Ойнаған рөлдер дегенде енді тұрақты көрермендер болса, барлығы да жақсы біледі ғой. Тап бір тау қопарып тастамаған мен біраз жылдан бері театр сахнасына, қазақ театрына, оның ішінде біздің Хадиша театрына теңізге тамған тамшыдай болса да еңбегімізді сіңіріп келе жатқан жайымыз бар. Әзірге бұйырған рөлдерді ойнап келе жатырмыз. Оның ішінде енді ірісі бар, эпизодтық рөлдер бар. Жалпы театр әлемінде айтады, кішкентай рөл болмайды деп. Әр сахнаға шыққанның жауапкершілігі артып, бізге берген рөлдердің бұйырғанын ойнап келе жатырмыз. Оның фестивальдарға барып, жүлде алып атқанда орында рөлдер бар. Ауыл аймаққа, елді мекендерге шығып, елді өнермен сусындатып, елге деген тарту беріп жүрген тамашада рөлдеріміз бар. Оның бәрін ел білет, көріп жүр. Сондықтан да әр рөлімді ешқайсында бөлмеймін. Барлығына да бір адамдай тер төгіп еңбек етуге әзірмін. Атын атап түсін түстемей ақ қояйық деп айтқым келіп отыр. Жалпы енді 20 жылға жуық осы бір қара шаңырақта қызмет етіп жүрсіз. Енді өзіңізге бір жақыны бар шығар, бойтұмар рөл дейді ғой, әр адамның бір өзіне жақын, ерекше ұнататын. Иә, олай болады ғой жаңа. Иә. Қанша да бөлгің келмесе де енді бір рөл ерекше болып тұрады. Иә, анау өзім фестивальға барып, Македониядан 2017 жылы үздіктердің қатарынан табылған рөліміз бар. Филактет Медея деген спектакльде Филактеттің рөлі. Сол рөлді айтуға болады. Одан кейін Флорид Буляковтың «Қысқа ғұмыр» деген тамаша башқұрттың Флорид Буляковтың аудармасы бойынша қойылған қойылым бар. Көптің көңілінен шыққан деп айтуға болады. Яғни ешқандай да өзің ләззат алып ойнайтын рөлдер ғой барлығы да. Сол спектакльдегі «Қысқа ғұмырдағы» шалдың рөлін айтуға болады.
Көп менің енді алғаш қадам басқан рөлдерімнің көбі сол енді айтыр шалдар болып кетіп атады кейде. Сондай рөлдерім бар. Күйеуден кемпірлер деген спектакльде. Сосын жалпы мен өзім енді жақсы көретінім осы мына жігіттермен, қыздармен жағаласып жүріп, қатарласып жүріп ертегілерді жақсы көремін. Қалмаймын шама келсе сол ертегілердегі тамаша-тамаша рөлдерім. Жалпы рөлдің барлығы да жақсы. Әр сахнаға шыққан. Көпшілік сахнаға шықсаң да ол жерде де барынша шынайы еңбек ету керек, тер төгу керек деп ойлаймын. Сондықтан да барлығы да жақсы рөлдерінің бұйырғаны болып жатыр әзірге. Керемет. Аманжол Серікұлы, енді өзіңізді айта кетсеңіз, осы қара шаңырақта көптеген рөлдерді сомдаған, сахналаған шығарсыз. Иә, көптеген. Салауат аға сөзіне келсем, әр рөлді бөліп жармаймыз. Әр рөл өзімізге қымбат, ыстық, кішкентай, үлкен деген жоқ. Енді табылмай дегенсіз қандай рөл екен мұндай да. Көбіне балалармен ойнаған жақсы көреміз біздер. Ертегі жаңа да айтып отқан. Мысалы, ертегілер жақсы. Мен ойнаған алдар көсе, ертегісі білетін, көбі білетін шығар, алдар көсе үшін. Үш жылда оқып болды жүріп жатқанына. Алдар көсені өзін ойнаймыз. Өзімен. Үлкен-үлкен рөлдерде қазір Аманжолдар осы, яғни қазір бүгінгі күннің театрдың герои дейді ғой, беткестар артистеріміз осы Аманжолдар бір кешегі ақпан айының өзінде үлкен-үлкен 4-5 үлкен рөлдерді, оның ішінде жаңағы Томирисіміз бар біздің тәуелсіздігімізге, тәуелсіздігінің 30 жылдығына арнап қойылған кешегі осы 29-шы маусымымызды сол Томириспен арнайы қойылып, арнайы маусымымызды ашқан қойылымның ішінде үлкен Томиристе Спаргапис. Иә, сол үлкен рөлі бар. Одан кейін күні кеше ғана бояуы суымаған екеуі жұбымен бірге тамаша Арманым әселім Шыңғыс Айтматовтың кеше сомдап шықты. Халықтың 8 наурыз халықаралық әйелдер күніне арнап қойылған тамаша қойылым еді. Сол жерде басты рөл Ілияс сомдап шықты. Жалпы көп қазіргі бүгінгі күннің герои осы кісі. Керемет. Енді иә, жаңағы Арманым әселім Шыңғыс Айтматовтың лирикалық драмасы шындығында көптің халқының ықыласына бөленіп жатыр. Өзіңіз басты рөлде ойнадыңыз. Жалпы тағы да өзге сомдаған рөлдеріңіз жөнінде айта кетсеңіз. Мен жалпы театрды табалдырған өзім 2019 жылы студент кезімде бастадым. Мен ең алғаш келгенде Мэйден Махаббат спектаклінде Есекон рөлін сомдадым. Содан кейін осы Арман Мәселінің қойылымы қойылатын болып, сонда Әселінің рөліне түстім. Жалпы содан кейін Данияр Базарқұловтың режиссерлығымен мен спектаклінде қыздың рөлін сомдадым. Және де былай қазір театр репертуарында бұрыннан келе жатырған спектакльдерде былай екінші состав вотқа түсіп жатырмын. Иә, осы лирикалық драмада Арманым Әселім атты өзіңіздің жолдасыңызбен ғашықтар рөлін сомдадыңыз ғой. Осы жөнінде оңай болды ма, қиын болды ма, қандай әсерде болдыңыз? Жалпы енді бұл спектакльге келер болсақ, бұл жалпы енді өзім үшін өте ыстық спектакль. Өйткені сомды осы спектакльмен кесті деуге де болады театр шаңырағында. Жалпы енді бұл спектакльде басында менің партнерім өзімнің ұстазым болатын, ол кезде енді қысыңқырап кішкене не болатын. Қазір енді өзімнің жолдасым түскеннен кейін еркінірек, былайша айтқанда шынайы сезімдерді беруге тырыстық арадағы. Керемет. Енді жаңағы балалар жылынан бөлек осы қазақ драма театрда Хадиша Бөкеева сахна падишасының 105 жылдығы тойланды, иә? Осы жөнде, осы мерекеге, айтулы күнге орай шаралар ұйымдастырылу жоспарда бар ма? Иә. Сахна падишасы Хадиша апамыздың биыл енді 105 жылдығы. Бұған дәл бүгінгі күнде шаралар ұйымдастырылып жатыр. Егер де облыс өңір басшылығы қолдау көрсетіп, қаржылай қолдау білдіріп жатса, біздің тарапымыздан театр фестивалін ұйымдастырғымыз келіп жатыр. Яғни Хадиша апамыздың 105 жылдығын және біздің театрымыздың 30 жылдығы, биыл театрдың ашылғанына 30 жыл болды. Сол барлығын қамтамасыз ете отырып, бір өзгеше форматта фестиваль ұйымдастырғымыз келіп жатыр. Әзірге бұл жоспар. Жоспар, иә. Егер де болашақтың еншісінде
яғни күз айларына қарай мүмкін болып қалар, демеушілер табылып қалар деп осы эфирді пайдаланып айта кетейін. Болып жатса жақсы әрине. Соған арнайы сол қайтшапамызды 105 жылдығы мен театрымыздың 30 жылдығына арнап фестиваль ұйымдастырғымыз келіп жатыр. Әзірге сол дайындық үстіндеміз сол фестивальдің. Жаңағы той Наурыз думанды да айтып жатырмыз, фестивальді айтып көп артық айтпайық. Арық сөйлеп семіз шықсын дейді ме қазағым, сол сияқты бәрінде жалпы жоспар дайындық үстіндеміз. Керемет. Енді белгілі театр режиссері, драматург Болат Атабаев өзінің бір сөзінде былай деген екен. Менің ойымша театр дегеніміз ол режиссер мен труппадан тұрады деп. Жалпы енді қазіргі таңда сіз труппа меңгерушісі қызметіндесіз ғой, меңгерушісі. Енді осы Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрының шығармашылық ұжымы туралы не айтар едіңіз? Шығармашылық ұжым біздің шығармашылық ұжымды қалай деп айтуға? Шығармашылық ұжым біздің театрымыз 5 жыл толмастан бастап қатысқан фестивалінің барлығынан кенде жүлдесіз қайтпаған. Барған фестивалдің барлығынан немесе бірінші орын, бірінші жүлде немесе бас жүлде алған. Қойылған қойылымдарымыздың, біздің репертуарымыздың байлығы Аллаға шүкір жетеді. Біздің театрымыздың әртістерінде деңгейі ешқандай театрдан кенде емес. Оның барлығын мен тағы да қайталап айтатыным, біздің театрымызда барған фестивальдар, оның жақын шетелдерге барған фестивальдарымыз бар, халықаралық фестивальдарымызға бар, Египет бар, Македония бар, Қырымға барғанымыз бар, Қырғызстанға барғанымыз, Қазақстанның ішінде болған фестивальдардың барлығынан алған біздің жүлделеріміз, берілген бағалар, жүлде алмай қайтқанның өзінде сол жердегі театр майталмандары, театр сыншыларының бізге деген берген бағасынан біздің театрдың труппасының ешқандай да кенде еместігінде. Бұл дегеніміз алдыңғы буын ағалардың мықтылығы, орта буын әртістердің мықтылығы, кейінгі келе жатқан осы Нұржиян, Аманжол сияқты жастардың мықтылығы деп ойлаймын. Сондықтан да ешқандай труппада қазіргі ешқандай жетіспеушілік, қиындық, мәселе жоқ деп айтайық. Қандайма режиссер келсе де, оның ішінде мына жаңағы ғана айтып отқан Арманым Әселім қойылымының режиссері аты елге мәлім, елге деп айтпай қойын, тіпті әлемге мәйгілі жалғыз Талғат Теменов қо. Сол Теменовтың өзі келіп бізге қойылым қойды Арманым Әселімді. Арманның Әселімнің өзінің авторының өзі Шыңғыс Айтматов деп айтсақ, оны енді әлемнің барлығы мойындаған Айтматов, оны қойған Талғат Теменов, оны ойнаған осындай біздің дарынды әртістеріміз болса, сондықтан да труппаның осындай бір ғана немен баға беруге болатын сияқты. Ол жерде бізге келмеген елге белгілі, мынау қазақ елінде саусақ пен санарлық мықты деген режиссерлер болатын болса, оның барлығы да біздің театрда қолтаңбасы бар. Оның барлығы Тұңғышбай ағамыз болсын, Қуандық ағамыз, біздің театрымыздың жанашыры, театрымызды ашқан кешегі томиристімізді қойған Мұрат Ахманов ағамызды айта бер, барлығын да айтуға болады енді. Барлығы сен тұр, мен атайын. Сен тұр, мен атайын. Бүгінгі күннің батырлары дайын. Сондықтан да ешқандай қойылымға қорықпай классикаға баруға дайынбыз. Фестивальға баруға дайынбыз. Тек бізге керегі қолдау. Иә. Жақсы, өте дұрыс айттыңыз. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей эфирде Тамдық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгін бізде Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрының әртістері қонақта. Бүгінгі студия қонақтарына жолдар тілектеріңіз, қояр сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген 8700-028-58-69 нөміріне жолдасаңыздар болады. Біз сіздердің хаттарыңызды асыға күтеміз. Ал біз кезекті сюжетке берсек, облыстық Орал өңірі газетінің апталық нөмірлеріне шолу жасайтын әріптесім Марлен Ғилымхан. Қыздар ажайыптағы ғайын батыстағы бас басылымның апталық шолуына назар аударыңыздар. Газетіміздің 5-ші наурыздағы санында журналист Ясипа Рабаеваның 86 миллион айыппұл арқалаған мақаласы жарияланды. Мақала Ресеймен шекарада орналасқан Сырым фитосанитарлық бақылау бекетінің бүгінгі таңдағы
жұмысы жайында аталмыш бекеттің мақсаты елге қала берді облыс аумағына карантиндік нысандарды әкелуге таратуға жол бермеу. Журналист Сәкен Әбілхалықов әлеуметтану ғылымдарының кандидаты, үздік мемлекеттік қызметші төсбелгісінің иегері Мирболат Нұртазинмен сұхбат жүргізген болатын. Сұхбат кез келген мем қызметші бұқарамен жұмыс істей білуі керек тақырыбында 6-шы бетте жарық көрді. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күніне орай әдебиет әлемі айдарымен Салтанат Қарекенова, Гауһар Шайхиниязова және Айзада Бақытжанова секілді қыз келіншектердің өлімдері далаңда әлі талай ән саламын атауымен оқырманға жол тартты. 11-ші бетте белгілі қаламгер Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Қайыр Бектұрғановтың жары Надежда Жұбайқызымен жүргізілген сұхбат әдебиет дегенде жаным беретін деген тақырыпта жарияланды. Сұхбатты жүргізген журналист Гүлжамал Жолдығали. Түйткіл Айдары мен тілші Гүлсезім Бияшеваның зайылынан келген залал атты мақаласы жарияланды. Мақала микронесие ұйымдарынан несие алушылардың бүгінгі жағдайы турасында. Газетіміздің 10-шы наурыздағы нөмірі 28-ші саны журналист Нұртай Текебаевтың «Ми батпақ жол қашан жөнделеді» мақаласымен ашылған. Мақалада Бөкей ордасы мен Жәнібек аудандарының облыс орталығымен байланыстыратын автожолды жөндеу мәселелері талқыланған. 3-ші бетте журналист Бауыржан Мақұтұлының әр тиын тиімді жұмсалуы керек атты материалы жарияланды. Аталмыш мақалада автор облыстық қоғамдық кеңестің отырысынан ой тарқатады. Биыл Бөкей ордасы ауданының құрылғанына 50 жыл осыған байланысты тілші Бауыржан Бисенов Бөкей ордасы ауданының әкімі Нұрлыбек Даумовпен сұхбат жүргізген болатын. Сұхбат басылымның 4-ші бетінде «Бірлік ауырды қозғайды, тарих дәуірді қозғайды» атауымен жарық көрді. 6-шы беттен үзіліс арнайы бетінің қоғамдық редакторы Дариға Мұштанованың «Дәнекер болсақ деп едік» атты мақаласында оқи аласыздар. Орал өңірінің әр санын асыға күтіңіздер, газет сіздерді өңірдің әдеби-мәдени өмірі, тыныс-тіршілігі, облыстың әлеуметтік-экономикалық жағдайын жақсарту бағытында жасалып жатқан жұмыстар туралы үнемі хабардар етеді. Құрметті көрермен, тікелей эфирде тамдық сазды күнші уақ бағдарламасы. Біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ, өздерінің ақжарма тілектерін жолдап жатқан көрермендер бар екен. Бүгінгі біздің қонақтарымызға арнап, енші оқып жіберейін. Қайырлы күн, күндеріңізге сәттілік тілеймін, жұма мүбәрәк болсын. Күйеу балам аман жол, мен сіңілім Нұржоянға сәлем жолдаймын. Әрдайым жұптарың жазылмай, тек биік шыңдарды бағындыра беріңдер демекпін. Өнерлерің үстем болсын, сіздермен мақтанамыз. Ең бастысы дендерің сау болсын. Сонымен қатар бүгін жас термешілер байқауына қатысып жатырған қызым Аруға сәттілік тілеймін дейді. Сәлеммен Гүлжиян. Біз де сіздің қызыңызға үлкен сәттіліктер тілейміз, жеңіс тұғырынан көрінсін. Ендіше сұхбатымызды, тілектер тағы да келіп жатыр екен, өзінің сауалын жолдаған көрермен бар екен, оқып жіберсем. Сәлеметсіздер ме, күншуақ бағдарламасы, бүгінгі студияда театр әртістерін көргеніме қуаныштымын. Мен оқушымын, алайда болашақта театрда жұмыс істегім келеді. Және сұрағым бар дейді, жалпы театр әртістерінің күн тәртібі қандай, сипаттап берсе екен дейді. Әрине, кішкентай жас буын бүлдіршіндердің театрға деген қызығушылығы артқаны бізді қуантады. Себебі енді қазір мүмкіндіктің бәрі бар ғой. Біздер енді шыны керек ауылда өстік, ауылда театр көп көрген жоқпыз. Қазіргілер мүмкіндігі бар. Сондықтан да театр әртісі болғысы келетін кішкентай жас өспірім бүлдіршіндерімізге айтарымыз, қазір әртүрлі театр мектептері, мектепте үйірмелер бар. Театр мектеп жанында бар, мектептен бөлек, мектептен тыс жаңағы үйірмелер көптеген ашылып жатыр, соған барса, сол жерде ұстаздар бар, солардың көмегіне жүгінсе, ал енді жалпы сахнаға шығам деп көргісі келіп жататын болса, бізге де керек кішкентай жас әртістеріміз. Себебі бізде
ертегілеріміз бар, үлкен қойылымдарымыз бар. Кішкентай оқушы балалар ойнайтын, оқушы қыздар ойнайтын. Сол жерге бізде арасында тапшы болып қалып атады, таба алмай қалып атамыз. Сол кезде біздер жаңағы үйірмелерге жүгініп, сол жерден кішкентай оқушыларды алып жатамыз. Сол себепті жаңағы кішкентай хабарласып атқанымыз жаңағы мектептерге барсын, немесе бізге де келсін, себебі бізде де қойылымдар бар, келуі болады. Ал енді күн тәртібін айтасыздар ма? Таңертеңгі вокалдан, хордан, биден бастаймыз деп. Жақсы, күн тәртібін айта жатарымыз бізге хабарласқан көрмен бар екен. Құрметті көрмен, біз сізді тыңдап тұрмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Жақсы. Саламатсыз ба? Күн шуақ бағдарламасы. Жұмыстарың жемісті болсын. Көп рахмет. Алло. Иә, айта беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Иә. Салауат деген Салават деген жігіт, бала жігіт екеуміз бөлеміз, туған бөлеміз. Керемет. Сол туған бөлеме еңбегіңіз жемісті болсын, осылай халықтың алдында көріне бер, бала шағаңменен, ата анаңмен аман бол деп тілек айтайын деп отырмын. Өте жақсы. Рахмет, рахмет. Ақжарма, тілегіңізге көп-көп рахмет, хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Ал біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ, енді әртістер өздеріңіз күн тәртіптеріңізді сипаттап суреттеп кетсеңіздер. Жалпы шындығында әртүрлі сахна тілі деген сабақ бар, сахна қозғалысы, би осы жөнде. Бізде күн тәртібі ондай асып батқанындай. Қиын емес, иә? Қиын емес, иә, күн тәртібі. Күнделікті сағат 9-10-дарда әртүрлі де. Понедельниктен қазақшасылай. Понедельниктен бастап, иә. Бейсенбіден бастап жұмаға дейін. Мысалы, сабақтар жүреді. Таңертең сағат 9-да мысалы әртүрлі. Бірінші мысалы сахна тілі, сахна қозғалысы. Бізде қазір хор деген сабақ жүріп жатыр. Біздің осы алдағы кешке батыс спектакльдерге кішкене дайындық, дауыс ашып дегендей. Би сабағы жүреді. Өзімізге сол қазір үйреншікті болып кетті. Қазір күшті, керемет. Таңертеңнен бастап қызу дайындық бізде. Жақсы. Енді осы Хадиша Бүкеев атындағы Қазақ драма театрының жаңалықтарымен, тыныс тіршілігімен толық таныстық. Енді жалпы өздеріңіз жөнінде де толық ақпарат біле отырайық. Көрермендер де сұрап жатыр. Жалпы осы театр өнеріне қалай келдіңіздер? Өздеріңіздің осы театр сахнасында ойнау, бала кезгі армандарыңыз болды ма? Нұржан, сізден бастасақ. Мен жалпы мектеп кезінен өзім журналист болғанды армандайтын едім. Одан 9-10 сыныптар аралығында мен мұғалімім мектептегі жаңағы поэзия оқып, қырсырын үйрете бастады. Содан бастап мен өзім осы актриса болғым келіп армандап бастадым. Содан кейін 11 сынып бітірген соң оқуға тапсырдым. Режиссура мамандығына, бірақ актерский оқытады. Содан қазіргі таңда 4 курс оқып бітіргеннен кейін осы Қазақ драма театрына жұмысқа кірдім, өзімнің арманым бойынша жұмыс істеп жатырмын. Қазіргі таңда жұмысыңыз өзіңізге ұнайды ғой, иә? Әрине, ұнайды. Жақсы. Аманжол, сізде айта кетсеңіз. Біз енді мектеп кезінде әнші болдық. Әртүрлі мейрамдарда ән айтамыз. Сол ойладым, мен арғай сол өлең айтып кетем бе деп, бірақ Құрманғазы атына Сазгольжіне келіп тапсырғанда, ол кезде орын болмады ма, немесе басқа бір мамандық болды. Таба алмадым өзіме сай. Содан соң режиссура жаңағы Өнерге жақын қой кішкене бірдеңе болар деп соны тапсырдық. Содан бітіріп, сол колледж кезінде оқып жүрген кезде де біз театрға барып жүрдік. Театрда Мұрат Ахманов ағамыз сахналаған Мәңгілік елдің алтын адамы спектаклінде. Сонда біз массовка дейді ғой. Көпшілік сахна. Көпшілік сахнада біздер 20 шақты студент қатысты, соның ішінде болдық. Театрға деген махаббатыңыз сол кезден бастап ашылған болды. Сол кезден бастап ашылды. Иә, анда үлкен ағаларымыз, әртістеріміз, Салауат ағамыз бар. Ойнап жүргенде тамсанасың, көргенде ойнағың келеді. Содан бастап ашылды. Қызын бітіріп театрға махаббат, анда желание болғасын. Ынта жігер болғасын. Кірдік 2016 жылы сол. Сол Мәңгілік елде қазір сол кезде массовка жүр, қазір сол спектакльде мен өзім ұнаған рөлімді алдым. Қазір таңда. Мақсаттар орындалады ғой. Мақсаттар орындалады. Бұл жерде ең бастысы жақсы көру керек. Дұрыс айтасыз. Жақсы көру керек. Үлкен махаббат керек. Бұл жерде деген үлкен табыс табам,
деген нәрсе жоқ бұл жерде. Ол енді айтылып жатқан мәселе ғой. Шағын ғана, кішкентай ғана жалақы мен шынайы сүйіспеншілікпен шығу керек сахнаға. Көпшілік сахнаға қатысып жүрген Аманжол жаңағы бір ғана спектакльді айтып отыр. Мәңгілік елдің алтын адамы. Кішкентай ғана сол көпшілік сахнадан қазіргі басты кейіпкердің бірін рөлін сомдауға дейін жеттім деп айтып отыр. Бұл деген жаңағы жетістік. Егер шын сүйіп, тер төгіп еңбек етсе, жетістіктің барлығына жетуге болады деген әңгіме ғой. Керемет. Енді бізге хабарласқан көрермен бар екен. Құрметті көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз, тікелей эфирдесіз. Айтам, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Бүгін күшті күн театқан мерамызбен, өткен мерамызбен айналайын. Көп рахмет. А, мына балаларды мен көп айта, көп балаларымды нетілмеймін, айта, тани алмаймын. А, бірақ та Абу Самал дейтін біздің өзім ауылдың баласы, режиссер. Иә. Келінімізді білемін, Эльмира Найнай. Мен жаңа ғана болмаған уақиға үш билет алған бір достарыма сыйлық ретінде. Сюрприз, весенний. Қыздар ғой енді, жылайтын. Иә. Ол спектакльді мен 4-5 рет көрдім. Негізі. Аслан ойнады, ана балам партия болып істеді. Енді бұлар балалар жігіттеріме, қызыма айналайын. Өте үлкен творчестволық тамаша бір өте мықты сахнаны бағындыратындай дәрежеге жетсін айналайын. Қазақ балалары Димаш сияқты жоғарыдан көріңдер. Тек жаңа асығыс болып ұмытып кетіппін. Сіздер әгер дауысқа не қорма соған кетті дейді, мен Самалды іздеген былай енді кассир қыз айтты. Өте мықты. Біздер енді қазақ халқы мықтымыз ғой айналайын. Әрқашанда. Ана бір спектакльмен Египеттен бірінші гран призді алып келдіңдер. Кеше мен дейтін спектакль қарадым, это мастер Маргарита, мықты, прям күшті. Сондай дәрежеде болуға мен шын ниетіммен әкелік аталық ретінде тілеймін айналайын. Көп рахмет. Көп рахмет. Рахмет айналайын. Аман болыңдар, сау болыңдар. Әрқашанда өнерлеріңіз үстем болсын. Алланың ниетінде болсын. Алла қалауын берсе, қазақ өзі қалаған жасайды. Өте жақсы. Хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Айтқаныңыз келсін. Өзінің ілтипатын, ризашылығын, ақжарма тілегін осылайша білдіріп жатыр. Тұрақты көрерменіміз болса керек. Өте жақсы, иә. Енді сізде жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз. Қазіргі буын балаларында жалпы өнерге деген қызығушылығын арттыру үшін, театрда, сахнада өнер көрсету үшін мүмкіндіктер көп. Біз өзіміз ауылда өстік деп те айта кеттіңіз. Жалпы ауылда жүріп, осы театрға деген махаббат, іңкәрлік қай кезден басталды? Кім мұрындық болды сахнаға шығуыңызға? Енді бала кезімізден көріп армандадық деп өтірік айтпай ақ қояйын. Біздер оқу бітіріп қалаға келіп, бір басқа бір салаларға оқуға тапсырып, ол жерден қателесіп, оқуға түспей қалып деген сияқты мәселелер бір адамдардың басынан өтеді ғой. Сондай мәселелер өткен, мен басымнан да оқуға түспей қалып, бір жүріп қалған, сосын кейін сол көпшілік мен білетін адамдар айтқан осындай Дәулеткерей, ол кезде бол Дәулеткерей атындағы өнер институты бар, сол жерде режиссура деген немесе жаңағы ұйымдастырушы деген мамандықтар болады, сен сол жерге барып өзің сынап көрсейші. Себебі біздер енді ауылда жүргенде ол кезде тамаша дейді ғой, тамаша, бауыржан шоу деген әзіл сықақ, сондайларды ұйымдастырып жүретінмін. Өнерге жақын болып өскен болдыңыз ғой. Активист болып мектепте, класта соларды концерт ұйымдастыруға әуестігім бар еді. Соны көрген адамдар болса керек, сол кісілердің ықпалы тигізіп, сол жерге өнер институтына барып оқуға тапсырып көріп, бағымды сынап, сол кезде білмеймін, әйтеуір грантқа түстім сол оқуға. Содан оқыдық. Содан оқығанда жаңа Аманжол айтқандай, студент кезімізде театрға үнемі біздер көпшілік сахнаға қатысып жүрдік. Маған тап болған ұстазым, маңдайыма жазған бағым болу керек, Мұрат Ахманов деген ағамның сол кісінің класына, сол кісінің мектебіне түсіп, сол кісіден бітіріп, енді солай жалғасып кетті өмір деген енді. Оның барлығы деген жаңа жақсы көру, еңбек ету, шынайы еңбек ету деп ойлаймын өзім. Және тәртіп деген мәселе болу керек қой. Мен жалпы өзім өмірде қатты бір рөлдерімнен мақтау естіп жатпасам да, сол жас кезімде тәртібімнен көп мақтау еститінмін. Соған байланысты соның барлығы қосылғанда сол
шынайы өнер туған сияқты деп ойлаймын мен өзім. Театр әртісі үшін де тәртіп. Тәртіптің де бір керек жері, маңыздылығы. Жақсы. Енді өзінің тілегін жолдап жатқан тағы бір көрермен бар екен, оқып жіберсем. Қайырлы күн, күндеріңізге сәттілік тілеймін. Құрметті Аманжол, Нұржиян және театр әртісі Салауат Мырзаға тілек жолдай отырып, өнерлеріңіз өрге жүзсін, биік асуларды бағындыра беріңіздер, шығармашылық толағай табыстар тілеймін дейді. Күйеу балам, қайынсіңілім әрдайым қол ұстасып бақытты ғұмыр кешіңіздер. Игі тілекпен Перизат жеңгесі деп осылайша өздерінің ақ тілегін білдіріп жатыр. Өте жақсы. Енді біз сұхбатты әрмен қарай жалғастырсақ. Жалпы негізі әртістің бір өзінің бір сомдағысы келетін рөлі болады деп жатады ғой әртістер қауымында, театр сахнасында. Сіздердің де өздеріңіздің сомдағыңыз келетін бір мақсат қойған рөлдеріңіз бар шығар, иә? Тоқтала кетсеңіздер. Жастар айтсындар. Иә, Нұржиян. Мен жалпы енді әрине әрбір актердің, әртістің, актрисаның өзінің сомдағысы келетін рөлі болады. Бұл енді басына келетін бағына байланысты деп ойлаймын. Оған түсуде көптеген актрисаның ішінен оған таңдалып алынуы да бір бақ шығар. Бірақ енді өзімнің армандайтын бұл қазақ классикасы, Қыз Жібек, Баян Сұлу сияқты рөлдерді сомдағым келеді. Өйткені өзім жалпы осы қазақылық, қазақтың салт-дәстүрлерін, болмысыма сай дейсіз ғой, иә? Иә, сондай қазақтың салт-дәстүрлерін, жаңа әшекей бұйымдарын өте қатты жақсы көремін де, сол үшін бұл бағыт өзіме жан басыма сай келеді деп ойлаймын. Керемет. Аманжол, сіз айта кетсеңіз. Енді бізге қандай болады? Нұржан Жібекті ойнаса төлегенді ойнаймын. Көбіне енді иә, сондай рөлдер түседі ғой. Жаңа положительный дейді ғой. Жақсы кейіпкерлер, жағымды кейіпкерлер, жағымды кейіпкерлер. Бірақ көбіне, бірақ иә, мен андай көбіне отрицательный жаман рөлдер ойнағанды жақсы көремін негізі. Бірақ ондай түсе бермейді көп. Үйлеспейтінде болғасын ба? Сен сол жақсы кейіпкерді ойнай берсеңші. Жаманды ойнайтын біздер бармыз ғой. Өте жақсы. Енді қазіргі таңда көптеген көрермен біздерді тамашалап отыр ғой. Оларды да қызықтырып отырған сұрақ, мазалап отырған бір сауал деп ойлаймын. Жалпы осы наурыз айындағы репертуар жөнінде айтсаңыздар, қандай қойылым ұсынасыздар халыққа? Жалпы енді біздер биыл театрымыз 29 маусым ашып жұмыс жасап жатырық. Маусымымызды қазан айының 30-31-інде тәуелсіздіктің 30 жылдығына арнап қойылған томирис қойылымымен аштық. Одан кейін 90 айында орыс драматургы Житковскийдің ағаш отырғызу қойылымының премьерасы өтті. Әзірге биылғы маусымда қойылып жатқан екі премьерамыз бар. Тағы да премьераларын дайындық үстіндеміз, ізденіс үстіндеміз, күндемей-түндемей басшылық көптеген режиссерлармен хабарласып сөйлесіп жатыр. Енді наурыз айының репертуарына келетін болсақ, наурыз айының бүгін, дәл бүгінгі күнде аңыз болған абысындар деген қойылымымыз бар сағат 18:00-де, яғни 6:00-да жергілікті өзіміздің тамаша қойылымымыз, жергілікті апамыздың жазған, Дариға апамыздың жазған қойылымы, оны сахналағанда өзіміздің көркемдік жетекшіміз, Парасат орденінің иегері Нұргүл Жұбатова деген режиссер апамыз. Сондықтан да келесі аптада бізде жаңа тағы да мақтанып айта кететін Хадиша апамыздың сомдаған рөлдерінің ішінен әдейі Хадиша апамызға арнап қойылған «Шығыстың шерлі махаббаты» деген үлкен Фархат Шырынның махаббаты әлемдік классика деп айтсақ та болады. Сол қойылымыз біздің қоржынымызда бар, репертуарымызда. Сол қойылымыз көптен қойылмай қалып еді. Хадиша апамызға арнап қойылған, Тұңғышбай ағамыздың қойған қойылым. Сол қойылымды наурыз мерекесіне арнап 20 наурызға жоспарлап отырмыз. Үлкен қойылым, тамаша қойылым, соған келіңіздер. Одан кейін Трой арулар деген тамаша қойылымымыз бар. Оның да осы қазақ еліне әлемді дүрсілкіндіріп шулатқан қойылымымыздың бірі, Қуандық ағамыздың қойған қойылымы. Ол қойылымды да 25 наурызда көре аласыздар. Тамаша қойылым, өте керемет қойылым. Келіп көрулеріңізді өтінеміз. Өте форматы өзгеше қойылған қойылым. Сосын биыл енді Батыр апамыз, Мәншүк апамыздың 100 жылдығы ғой. Ол Мәншүк апамыздың 100 жылдығына арнап Мәншүк қойылымында қойғалы отырмыз. Ол қойылым біздің қоржынымызда бар қойылым. Дегенмен де биылғы қойылымдардың барлығы сондай даталарға арналып қойылып жатыр. Біздің бірге болыңыздар. Репертуарымыз бай деп айттым ғой. Бізде әртүрлі қойылымдарымыз бар. Үнемі біздің енді қазір бұрын көшелерге, барлық жерлерге афишалар ілетін едік. Қазіргі заман талабының басқаша
Сондықтан да әлеуметтік желіге көбірек назар салып, сол жерден бізді қарап отырсаңыздар деп айтқым келеді көрермендерімізге. Керемет. Енді әртіс болғаннан кейін, өнер адам болғаннан кейін қонаққа да сұраймыз ғой. Мүмкін өздеріңіздің бір поэзияларыңызды оқып берерсіздер. Бүгінгі сұхбатты осы бір әдемі тартумен қорытындыласақ. Поэзия дегенде за спектакльде бір өзімді оқып берейін. Нұргүл Жұбатова апамыз қойған Фариза Оңғарсынның өлеңі бар. Оқып берейін соны. Мархабат. Бірақ сахнадағыдай болмайтын болар, бірақ оқып берейін. Ей нарын, қасиетті нарын, келі менің құндағым, көңілімде таудай тұлғалым, құмыңда көшіп жүріп мен анамның зарын тыңдадым, жоқтаған аяулы ұлдарын. Жоқтауларды естіп өскесін, менің де мұңды жырларым, құмыңда тартылып, сенің де мұңды жырларың. Бол. Керемет. Енді әдемі өлеңде де айтылды бүгінгі сұхбат барысында. Хадиша Бөкеева атындағы жаңалықтар, Қазақ драма театрының жаңалықтары айтылды. Енді қалың көрерменді, театр сүйер халықты театрға шақырып, қорытынды сөз айтып жіберсеңіз өзіңіз. Құрметті біздің тұрақты көрерменіміз, біз сіздермен ғана театрмыз, сіздермен ғана өсеміз, сіздермен ғана көркейеміз. Біз үшін залдың, көрермен залының толғаны керек, сіздердің қошемет шапалақтарыңыз керек. Біз сіздерге шынайы еңбек етуге әрқашанда әзірміз. Ол үшін еліміз аман болсын дегім келеді. Елде тыныштық болсын, бейбіт заман болсын. Мінекей тамаша көктем келе жатыр. Күні ертең ғана күніміз жылынып, күніміз зарып, ай мен күн мен түн теңеліп, барлығымыз көшеге шыққанда қайда барарымызды білмей жүрмейік, театрға келейік деп айтқым келеді. Өте жақсы. Сіздерге де алтын уақыттарыңызды бөліп, студияға қонақ болғандарыңызға алғыс білдіреміз. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Құрметті көрермен, жан дүниеңіз байығыңыз келсе, тазарыңыз келсе, театрға барыңыз. Себебі театр Кәусәрдай таза, бұлақтай тұнық, шынайы рухани азықтың отаны. Жан тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман, есен болыңыздар.